медициналық қызметтердің бірыңғай пакетін жыл соңына дейін әзірлеу қажет. Премьер-министр Олжас Бектенов үкімет отырысында осындай тапсырма берді. Денсаулық сақтау министрлігі тиісті заңнамаға түзетулер енгізіп, оның биыл қабылдануын қамтамасыз етуі тиіс. Сондай-ақ денсаулық сақтау және білім беру саласына жеке инвестициялар тарту қажеттігі айтылды. Ұлттық экономика министрлігі денсаулық сақтау, оқу, ағарту, жоғары білім министрліктерімен бірлесіп, мемлекеттік жекеменшік әріптестік тетігін пайдалану жобасын әзірлеу міндеті қойылды.